Армысыздар, қайырлы футбол кеші, құрметті көрермен. Олимпет QFL Premier Лига 13 тур ойындары әрмен қарай жалғасады және дәл қазір Қарасай стадионы Қылжар елім арасындағы матчты қабылдауға дайын. Әли Әлиев пен Андрей Карповичтің командалары арасындағы кезекті текетірес бұл жолы Карпович мырза Елімай командасының бас жаттықтырушы ретінде Әлиевтің Қылжарға қарсы матч өткізеді. Ал бұл ойынның комментаторы Бексұлтан Көлімқос. Ендеше назарымыз отандық футболымызда. Не ойыншылар алаңға шықты. Бүгін қызыл жейдеде алаңгерлер өнер көрсетеді. Ал жасыл формада Семейден келген қонақтар Елімай командасы ойнайды. Еркебұлан Нұрғалиев бүгінгі ойында міне негіз құрамда команда капитаны. Міне өз алаңында ойын. Міне пас. Және бұл соққыда биік ұшты. Лига Кубының алғашқы тур ойынында Қылжар негіз құрам футболшыларын шығарды. Төреші ысқырғын шалды. Бұрыштама. Міне пас. Алыс бұрышта. Және мына сәтте кім қорғаушы болмағанда гол кіріп кетер еді. Олар Жақсыбаев. Иә. Мына допты қайтармағанда Елімайдың үш футболшысы сандалап. Ал бұл жерде Яшин қателесті. Борис. Соққа. Бірақ Лабанцев фулдоп тосты. Ярай кедік осындай. Біздің ойымызда соққылар болып тұрады. Жалпы жаңағы доп Қылжардың. Сонымен пас жетті. Борис Смелянович қауіпті сәт. Соққы, бірақ Мирослав қайтарды. Лабанцев керемет сейф. Я Борис. Қақпашынан айласына сыралмады. Шамко. Пас тура жетті. Еркебұлан Нұрғалиев. Міне бұрылды. Керемет пас. Свиридов. Соққы, бірақ қақпашы қайтарды. Петров. Керемет сейф. Қақпасын аман сақтады. Ал футболшы ауысыма. Шынмен де оң қапталда қорғаушы рөлінде шығып отыр. Ал бұл фол. Гимназияға қарсы ереже бұзылды. Бушман. Соққы жасады және бұл гол. Бушман соқты. Мәссаған айып тобынан керемет гол. Сондық соққы. Есеп 1-0. Қызылжар Премьер Лигада міне 4 ойын қатарынан гол соға алмай келіп еді. Керемет гол ғой. Не үшін саусақтарын биік көтермей тұр мынау екі кісі. Маурисия Бриджиді ортаға ойысты. Тепті және Мирослав керемет қайтарды. Және бұл шабуыл бәрі осында. Міне пас. Баспен соққы. Және олар Жақсыбаев үлгерді қайтарып. Қақпа бағанына келіп өзі де соқтығысып міне. Жарақат алған секілді. Дегенмен қаһармандық танытып допты бастысы қайтарды. 20 минуттық беріп отыр. Еркебұлан Нұрғалиев бұрыштан пас асырды. Соққы және алса қауіпті жағдай. Тағы да қымбат сәт орын алды. Бұл жолы нәтиже жоқ екен. Еркебұлан Нұрғалиев соққы соға болады. Иә, тебу керек. Тепті және бұл фол. Сары қағазда болу тиіс секілді. Сабино. Керемет гол соғып есепті ашып еді. Ал енді Елімай Тараз басын тең қала ма екен? Тең қылды. 1-1. Тағы да айып тобынан сомдық гол. Ғаламат ойын 1-1. Құрметті көрермен, Тараз басы тең болды. Екі голда айып тобынан тікелей соғылды. Керемет. Вау. Петров қақпасын аман сақтай алмады. Ал бұл Жан-Али Пайрус қосалқы құрамнан шыққан айбалаңда енді. Міне соққы қақпа бағанына тиді.
Жан-Али Пайрус. Ойыншының жол болмады. Бұзалық құрамдан шыға салып міне. Сонымен Еркебұлан Нұрғалиев. Жерете пас берді. Шамко. Қақпа маңына қарай баспен соққы шына. Бұл шабылға нүктені қой алмады. Петров алға қарай асырды шабыл жебінде. Емнадзе бар еді, бірақ берген жоқ, және бізде ойын аяқталды. Бірде бір құрметті көрермен, екі айып тобынан соғылған гол. Қызылжар елім арасындағы матчта жеңімпаз анықталмады. Бір-бір ұпайдан Әли Алиев пен Андрей Карповичтің командалары бөліседі. Сөйтіп осылайша біздің матчымыз